Қарағандыдағы ахуал әлеуметтік желіде қызу талқыланды. Желі белсенділері қанығызған жұртты сабырға шақырып, бір-біріне тоқтау айтып, ара-тұра ала-құла пікірлермен шексіп талды. Қазір желідегі жұрт тынышталды. Ендігі кезек онлайнда отырып ой теретін әріптесім Айнұр Омарда. Кеш жарық, жыл басталғалы әлем желіде де тыныштық жоқ. Алдымен Қарағандыдағы оқиға, кейін Жусан операциясы, Алматыдағы көше атауларының ауысуы, күні кеше оқушыны бұрышқа тақап ұрып жатқан мұғалімнің әрекеті әлеуметтік желі қолданушылар тарапынан кеңінен талқыланды. Желіде жаңалық көп, бірақ әр адам одан өзіне керегін ғана көреді. Көшеден 500 000 теңге тауып алсаңыз не істер едіңіз? Өте қиын сұрақ, иә? Ал Астанада 40 миллионды мұртын бұзбай иесіне апарып берген адал жан бар. Біздің назарымызды аударған осындай тамаша оқиға болды. Ол примерно санавет қаншадан? 476 мың. Бұл видео фейсбуктағы топтардың бірінде жария болды. Ақшаны қайтарып берем деп отырған азаматтың аты жөні, тіпті оқиғаның қай қалада болғаны белгісіз деп жазылған. Батыржан Ибрагим есімді блогер бұл жігітті тауып, тіпті шағын сұхбат жазып алыпты. Есімі Нұрболат, негізі Тараздікі, бірақ қазір Астанада екен. Осында жұмыс істейді. Мекемелерге су жеткізумен айналысады. Әмиенді сол жұмыста жүргенде тауып алыпты. Молодец жігіт. Ал сүйіншіге қаншалғанын білгілеріңіз келсе, видеоны көріңіздер. Маған түскен бір сынақ болды. Сол себепті оның егесіне қайтару мен міндетім болып та. Оның үстіне мен оны мысалға жарататын болсам, өзім алып қалатын болсам, ол өмір бақи жүрегімде қалып қалатын етті. Жарайсың, ұлттық код деген осы. Мұнадай ұлы сүрген атанасы неткен бақытты, аман бол айналайын. Бәрімізді тебіренттің, бәрімізге сендей асылып бақ насып етсін. Түрінен сол, айналайын. Міне осындай жігіттер жайлы көбірек айтып жазу керек. Толған негативтің ішінде бір жұтым тазауа жұтқандай болдық қой. Орысша айтқанда глоток свежего воздуха. Сүйіншісіне қанша берді деп сұрапты әлеуметтік желіде көпшілік. Нұрболат расында адал жігіт екен. Рахметіміз деп берген 50 000 теңгесіне туған туыстарына Құран-Кәрім кітабын сатып алып сыйлапты. Міне, мақтасақ осындай жігіттерді мақтайық, насихаттасақ осындай адалдық пен жақсылықты насихаттайық. Шала қазақ болу хайп па, айып па? Манас Бестаев есімді фейсбук қолданушысы «Шала қазақ» деген акция бастады. Қазақша түсінем, бірақ сөйлей алмаймын деп ағынан жарылады жігітіміз. Тіпті туған тілімді білмегенім үшін өзімді кемтар сезінем дейді. Сынамас бұрын бір тыңдап алайықшы. Өмір бойы ана тілінде сөйлеп, үйренуге тырысып келемін. Бұдан ары өзімді кемтар адам сияқты сезінгім келмейді. Өз тәжірибемде 3 айда қазақ тілінде сөйлесуге болатынын көрсеткім келеді. Бірақ маған көмек керек. Ағалар, қазақтар, маған сөзбен көмектесіңіздер. Орыс тілді қазақты жер-жебіріне жетіп сөгетініміз, күлкі қылатынымыз өтірік емес қой. Осындай жандар ара-тұра әлеуметтік желіге қазақша жаза қалса, оның әр әрпінен қате тауып, оны көзін шұқып көрсетіп, елге дабыра қыламыз. Осылайша қазақ тілі десе, екі қолын төбесіне қойып безіп кететін күйге жеткіземіз. Манас Бестаев үйренем деген адамды мазақ етпей, көмек беріңдерші дейді. Жалпы жақсы жігіт, Манас Бестаев. Енді әрине шала қазақ деп айтады, бұны да түсінігі болады. Айтпа шала қазақпын деп, жүрегің қазақ деп соқса, онда сен нағыз қазақсың. Жарайсың бауырым. Қазір шала қазақ екеніңді мойындағаның ертең нағыз қазақ болуыңның іргетасы. Ерінбей, талмай, талпына бер. Бірі Манастың бұл талпынысына қуанса, енді бірі оны жерден алып жерге салды. Қазақ бола тұра қазақша білмеу азаматтығыңа сын деді. Мемлекеттік тілді оқытатын жүздеген орталық, мыңдаған методика бар. Бірақ баяғы жартас, сол жартас дейміз. Тіл жанды құбылыс. Өзіміз сөйлемесек, өзіміз талап етпесек, мың жерден қолда болса да, тілді дамытамыз деу бекер болмақ. Айтпақшы, Манас Бестаевқа қазақша кино көр деп комментарий қалдырыпты. Осы тұста қандай кино бар еді деп бізде ойланып қалдық. Қазіргі кинолардың дені аралас тілде түсіріледі. Тек қазақша болса, ешкім көрмейді, шыққан шығын ақталмайды деп ақталады кино түсіргіштер. Мазмұны көркем, тілібай жақсы туындыны бізде айта алмадық. Кино демекші, жорда Ақан Сатаев белгілі спортшы Серік Сәпиев туралы кино түсірмек екенін, Серіктің бала күнін ойнайтын актерге кастинг жариялағанын жазды. Спортшының өмірі, жеңістері мен жеңілістері көпшілікке үлгі екені сөзсіз. Алайда, көмейде тұрған осы алайданы журналист әріптесіміз Жадыра Нармаханқызы жазды. Ақан Сатаев Серік Сәпиев туралы кино түсіретін болып, оған актер іздеп жатыр ғой, бірақ әуел Бекзат туралы кино түсіріп бітуі керек еді. Өткенде Бекзат туралы сериал шығайын деп жатыр деді, бірақ Бекзат туралы киноның толғағы пісіліп жетілмей жатқанына қанша уақыт. Бекзат туралы кино түсіру үшін Бекзат тірі болып, парламентте депутат болып отыру керек пе? Қайбір жылы Бекзат туралы сериалма түсірілетін болып, сонда Жаужүрек Мыңбаладағы басты рөлді ойнаған актер осы Бекзат рөліне таңдалып дегенде хабар шыққан еді. Сол сериал шықпады ма? Бекзаттың артында іздеушісі жоқ, немесе іздеушісі асабай емес, Алақан мен Серік жерлестер, Қарағандының жігіттері. Иә, біздің кино әзірге көше төбелестері ауылдағы тірліктің айналасынан шыға алмай жатыр. Әлеуметтік желінің өзі де кино сияқты ғой. Перизат Мырзахмет есімді желі қолданушысы, Facebook деген дырду қауым бар. IQ-ы инстадан жоғары, бірақ негатив сүйгіштері одан да жоғары деп жазыпты Instagram парақшасында. Келіспеске амал жоқ. Сіз жақсылықты ғана жазсаңыз, онлайндағы ойларды теретін біз де тек жақсылықты айтамыз.